Ақмола облысында лаңкестікке қатысы бар болуы мүмкін деген 4 күдікті кездеу жарияланды. Қарғысынған содырлардың тіпті Сириядағы соғыстарға да қатысқаны белгілі болды. Прокурорлардың хабарлауынша, бостандықта қашып жүрген күдіктілердің Көкшетау маңында болған бірнеше қарулы қылмысқа тікелей қатысы болған. Бірақ дәл қазір олардың қайда жүргені және дәстүрлі емес радикалды топтың құрамына еніп, Сирия үкіметіне қарсы соғысуға кімдердің үгіттеп алып кеткені де белгісіз көрінеді. Әлеуметтік ақпарат құралдарына шыққан ақпаратты растаймыз. Іздестіру жұмыстарына кедергі келтірмеу үшін өзге ақпарат әзірге құпия күйінде сақталады.